Алматы облысы жылыту маусымына қызу дайындық үстінде. Күн тәртібінде тұрған басты мәселе өңірдің барлық тұрғындарын орталықтандырылған жылумен қамтамасыз ету. Талғар ауданында да бұл істен тыс қалмады. Мұнда энергетикалық инфрақұрылым толығымен әзір. Қазір қосу алдындағы жұмыстар сәтті өтті. Биыл Талғар ауданы газдандыру жұмыстарын белсенді жалғастыруда. 29 елді мекен табиғи газға қосылды. Бұл аудан аумағының 61%-ы. Үйлері әлі көгілдір отынға қол жеткізе алмай отырған жеке сектор тұрғындар үшін 2000 тоннаға жуық көмір әкелінді. Большинство у нас уже отапливается на газе. Елді мекендердің басым бөлігі газбен жылтылады. Газдандырылмаған, бірақ жобаға енгізілген 18 елді мекен бар. Менің осы аймақ тұрғындарына өтінішім бар. Сіздер көріп отырсыздар. Менің артында жеткілікті мөлшерде көмір бар. Бағасы тоннасына 14 мың теңгеден басталады. Түрлікпе мен бағаны алып сатарлыққа жол бермеу үшін отынды бұрын сатып алуларыңызды сұраймыз. Тұрғын үй коммуналдық қызмет өкілдерінің айтуынша, блоктық модульдік қазандықтардың жылыту маусымына дайындығы 98%-ді құрап отыр. Ай соңына дейін олар көп қабатты үйлерге жылу беруге толық дайын болмақ. Жалпы 2018 жылдан бері аумақта 34 жылу қазандығы салыныпты. Олар 164 көп қабатты үйді үздіксіз жылумен қамтамасыз етіп келеді. Келер жылы тағы 30-ын орнату жоспарда бар. Бүгінгі күнге бізде Талғар қаласында 34 қазандық бар. Соның мына біз тұрғанымыз Бозторға екі, бір бөлігі. Қазандық 1,5 мегаватт. Жерде 4 үйді қамтиды. 110 абонент қосылған. Қазандықтардың барлығы жылу мерзіміне, маусымына дайын. Сондай-ақ, биыл Бесағаш кентіндегі Алматау, Достар, Нұрия, Нұрия 2 тұрғын үй кешендеріне арналған блокты модульді қазандықтың құрылысы аяқталған атап өту керек. Жаңа станция 840 мың шаршы метр аумақты ыстық сумен және жылумен қамтиды. Бекжан Сейтжан, Адель Ақжаркенова, Ербол Атантелев, Жетісу телеарнасы.